Кеш жарық, қымбатты көрермен, Қостанай телеарнасының эфирінде бірінші студия бағдарламасы. Студияда мен Назгүл Шабдарова. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев тәуелсіздік ең қымбат нәрсе атты мақаласында наурыз мейрамын тойлау тұжырымдамасын жасап, ұлттық көктем мерекесінің мазмұнын байытуды тапсырған болатын. Осыған орай елімізде наурыз мейрамын 14-ші және 23-ші наурыз аралығында 10 күн қатарынан атап өту ұсынылды. Көпұлтты Қазақстан үшін ұлыстың ұлы күні барша халықты бір арнаға ұйыстыратын жалпыұлттық мереке. Мағынасы терең, тағылымы мол бұл мейрам жаңа күннің нышаны, табиғат пен адам арасындағы байланыстың, келісім мен татулықтың алтын арқауы. Алдағы жарты сағатта әңгімеміз наурыз мейрамына арналған 10 күндік және оның көпұлтты Қазақстан үшін маңызы төңірегінде өрбитін болады. Алдымен студия қонағымен таныс болыңыздар. Қостанай облысы әкімдігінің ішкі саясат басқармасы мемлекеттік мекемесі, қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесі басшысының орынбасары Айжан Бекманова. Құрметті Айжан Кенжемұратқызы, студиямызға қош келіпсіз. Наурыз мерекесі құтты болсын. Жалпы наурыз көпұлтты Қазақстан үшін береке мен бірліктің, татулықтың жалпыға ортақ мерекесі саналады. Осы орайда көпұлттың басын тоғыстырған достық үйінде наурызға арналған іс-шаралар қалай өтіп жатыр? Сәлеметсіз бе, тағы да Назгүл. Шақырғандарыңызға көп рахмет. Жалпы биылғы күні өзіңіз де айтып өттіңіз ғой жоғарыда, президенттің жарлығымен тұжырымдама, жаңа тұжырымдама енгізілген болатын. Сол тұжырымдамаға сай және осы заман талабына сай биылғы жылы біз Қостанай облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы наурыз мейрамын жаңа форматта кішкене бір жаңа идеялармен тойлап жатырмыз. Сол бағытта біз 14 мен 23 наурыз аралығында қысқа метражды бейне фильм түсірген болатынбыз. Яғни әр 10 күндіктің өз мағынасы бар, мән мағынасы, тәрбиелік маңызы бар. Сол идеологиялық негізін біз көрермендерімізге түсіндіргіміз келді және кен ауқымда соны мағынасын ашқымыз келді. Және сол мақсатты жүзеге асырдық деген ойдамын. Қазіргі күні бүгін біздің 5-ші сериямыз деуге болады, жарық көрді. Жалпы көрермендерге ұнауда, көптеген жаңағы пікірлер қалдыруда, барлығы әрине 10 пікірлер. Бірінші күнді біз 10 күндіктің бірінші күні бізде көрісу күні, яғни 14-ші наурызда. Біз бұл күні қыстан аман шыққан, бір-бірін жаңа көрген адамдардың бір-бірімен қалай амандасуын халыққа жеткізгіміз келді. Яғни бір жылмен деп бір-біріне жылы құшақ жая қарсы алған халықты көрсеттік. Қазіргі таңда бұл біздің іс-шарамызға, біздің достық үйінің коллективі, ұжымы, сонымен қатар Қазақстан халқы ассамблеясының белсенді мүшелері және бізде 17 этномәдени бірлестік бар. Сол бірлестіктердің белсенді өкілдері қатысты. Алға қойған мақсат жүзеге асты деген ойдамын. Жаңа айтып өттіңіз, бейне фильмді түсірді деп, көрермендер оң бағасын білдіріп жатыр дедіңіздер. Жалпы біздің осы облыс тұрғындары, көрермендер оны қай жерден тамашалай алады? Бұл барлық бейне роликтер, сериялары әр күн сайын біздің ресми парақшаларымызда, яғни Инстаграм, ВКонтакте, барлық әлеуметтік желілерде жүктеліп, оңай қолданысқа ие. Ал бұл бейнефильмді түсіруге кімдер тартылды, кімдер қатысты? Жоғарыда атап өттім ғой, біздің осы қоғамдық келісім мекемесінің ұжымының бастауымен барлық этномәдени бірлестіктердің мүшелері қатысты. Ұлт өкілдері өздері қатысты. Бір жағадан қол, бір жеңнен қол, бір жағадан бас дейді ме, шығарып барлығымыз белсенді атқардық. Бірінші күніміз жаңағы көрісуден басталды, содан кейін бізде тағы да спорт күні бар, шеберлік, шымырлықпен шеберлік күні, яғни ол бүгін 19 наурызда. Бұл күні мысалы біз Қазақстан халқы ассамблеясын өкілдеріне, яғни этномәдени бірлестік мүшелеріне мастер-класс өткізген болатынбыз. Яғни ол біздің ұлттық ойындарымыз, ұлттық құмалақ және асуға ату ойындарынан мастер-класс өткіздік.
Яғни Наурыз ол тек қана ән бидің мерекесі емес бой. Сонымен қатар бұл спорттық турнирлардың да түрлі акциялардың өткізуге арналған, бағытталған мереке. Біздің түсінуімізше. Шынырлық пен шеберлік күні, яғни 14-ші Наурыз бекітілді. Бұл бұлай мағынасына атауына қарасақ, күш сынауға арналған шаралар өтуге сәтті. Я әрине бұл жерде жаңағы біздің енді мүмкіншілігіміз жеткендіктен қазіргі жағдайға жаңағы байланысты біз осындай спорт түрлерін таңдадық. Негізінде бұл жерде көкпар ойнатуға болады. Я біздің түрлі көптеген спорт ойындарымыз бар ғой. Қыз қуу, жаңағы байге шаптыру дегенде, бұның барлығын, тарихи маңыздылығын, оның түрлерін, спорт түрлерін жаңағы біз бейнероликте атап өткен болатынбыз. Жаңа айтып өттіңіз, қазіргі жағдайға байланысты деп. Бүгінде әлемдік пандемия жарияланғалы бір жыл уақыт өтіпті. Сіздердің жұмыстарыңызға карантин ешқандай кедергі келтіріп жатқан жоқ па? Әрине өз жаңағы корректировкаларын, өз өзгертулерін енгізді, бірақ та біз мұнаймаймыз, одан әрі жұмысымызды жалғастырып жатырмыз. Әрине жаңа заман талабына сай, уақыттың талабына сай біз онлайн форматқа көштік. Көптеген біздің дәстүрлі мерекелеріміз онлайн форматта өтіп жатыр. Бұл да бір, қалай айтсам болады, сынақ деп қабылда алдық. Әрине түрлі жағдайдан шығу амалдарын ойластырып, жаңағы әр дәстүрлі өткен шараларымыздың сапасын, ең бастысы сапасын жоғалтпауға тырыстық. Менің ойымша бәрі жақсы болады алдағы уақытта. Осы жолы біз Наурызды жаңағы әрине осы барлық нормаларды, санитарлық нормаларды сақтай отырып жүргіздік. Бірнеше 15-ке шақты адамдарды жинақтап, мысалы, я. Одан әрі бәрі жақсарады, қайтадан өз таз қалпымызға түйеміз деген ойдамын. Мұражай өмірімізге қайта ораламыз деген үміттесіз ғой. Жалпы мына қоғамдық келісім мекемесі көп деген ұлттардың ортақ бір шаңырағына, бір ортақ басын біріктіріп отырған ортақ шаңырақ десек болады. Наурыз ол ең алдымен шығыс халықтарының мерекесі саналады. Сіздерде жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, 17 этно бірлестік. Осы өзге басқа бірлестіктердің осы ұлттық мейрамды тойлауға қосып жатқан үлестері қандай? Үлестері өте зор. Себебі атап өттім ғой, кешіріңіз. Біздің барлық этномәдени бірлестіктер өте белсенді. Бұл сенікі, менікі деп бөлісу жоқ. Біз барлығымыз бір үйдің баласы сияқтымыз. Біздің ең бастысы Наурыз бұл мейрамы біздің Қазақстан халқы ассамблеясының кен қуанышпен осы құшақ жая қарсылатын мерекелерінің бірі. Сол себептен қуана-қуана барлығы атсалысты. Мысалы, бізде жайлау күні болды, 15-ші Наурызда. Сол күні біз орталық саябаққа шыққан болатынбыз. Ол жаңағы құстарға ұяшықтар орнаттық, жаңағы қала тұрғындарына Наурыздың символы бәйшешектерді тараттық. Бұл шараға менің атап өткім келген, ерекше атап өткім келеді тіндері ол Асаба Қырғыз этномәдени бірлестігі. Сол кісілердің қолдауымен біз жаңағы 20 шақты ұяшықтар жасап, оны орталық саябақта орнатқыздық. Содан кейінгі шараларға бізде белсенді түрде Әзірбайжан этномәдени бірлестігі, түріктер, армяндар өте белсенді атсалысады. Наурыз бұл біздің қазақ ұлтының салт дәстүрін, әдет ғұрпын паштетін мереке алдымен. Ал енді сіздердің мына облыстық Қазақстан ассамблеясының мерекелік күнтізбесінде өзге ұлттардың қандай мерекелік даталары бар? Жалпы бізде әрбір этномәдени бірлестіктің өзінің дәстүрлі іс-шарасы, дәстүрлі
алға алатын алғы іс-шаралары бар өздерінің. Атап өтетіні, ол бізде татарлардың сабантойы, армяндардың аналары күні, сонымен қатар орыстардың яблочный спас іс-шаралары, ал наурыз, Қазақстан халқы бірлік күні, біздің алғыс айту күні деген сияқты мемлекеттік іс-шараларымызды, тәуелсіздік мерекесі, конституция күнін біз барлығымыз өткіземіз, барлығы бірдей атсалысады. Наурыздан кейін келесі жаңа қай ұлттың қазіргі басты? Бізде қазіргі таңда қызу дайындықта, ол бізде алда келе жатқан тағы да бір ерекше біздің іс-шара мерекеміз, соған арналған іс-шара, ол 1 мамыр Қазақстан халқы бірлігі күні біздің де бір дәстүрлі іс-шараларымызға айналып кеткен форматта. Қоғамдық келісім мекемесінің басты мейрамы саналады. Иә, басты мейрамы. Сол себептен соған қызу дайындық үстіндеміз. Жалпы атап өтетін жайт, наурыз мейрамы менің түсінігім бойынша Қазақстан халқының наурыз мейрамының басты мақсаты ол қоғамды біріктіру және де халықты достығын нығайту ары қарай жұмыла көтеріп бір-бірімен өткізген іс-шаралардың арқасында олардың достығын одан сайын нығайту соған бағытталған мейрам деп мен өзім түсінемін және жалпы халықтық жалпы ұлттық мереке деп атап өтуге де болады иә. Содан кейін наурызды тағы да идеологиясы ол қазақ халқының әдет ғұрпын салт-дәстүрін өзге ұлт өкілдеріне насихаттауға оларға таныстыруға тағы да бір оңтайлы мүмкіндік деуге болады. Осы біздің іс-шара арқылы әрбір өскелен ұрпақта жаңа оны тағы да айтатын ол мысалы біздің қоғамдық келісім мекемесінің ұжымы да көптеген білмеген дәстүрлердің жандандырып өзіміз үшін жаңа бір жаңалықтар аштық деуге болады. Біздің ұмытылып кеткен шынымен де ұмытылып кеткен дәстүрлеріміз өте көп екен. Жаңағы әр күн 10 күндіктің әрбір күнінің өзінің тәрбиелік маңызы өте зор. Мысалы бізде зияткерлік күні бар. Ол кезде біз жаңағы тыйым, ырым, сенімдерді жандандырдық, қандай ырымдар бар, соларды айтап өттік. Бұл жерде және айта кететін жайт, біздің осы наурыз мейрамын тойлауға қоғамның әрбір жаңағы бөлшектері, қалай барлық бірліктері, топтары қатысты. Мысалы, бір күні бізде жаңағы көпбалалы аналар бізге көмектессе, соларды біз қамтысақ, келесі күні біз жаңағы аз қамтылған мүгедек адамдарға көмектесуге бардық. Бұл жерде тек қана бізде іс-шаралар мәдени түрде ғана болған жоқ, тек сонымен қатар идеологиялық түрде де және қайырымдылық акциялары да өтті. Қайырымды игі істер күнінде біз сол күн қарсаңында облыстық аналар үйіне бардық. Оларға жаңағы қар ашуға көмектестік, сонымен қатар балаларға тәтті тағамдар апардық, наурыз көже апарып, бауырсақтар апардық дегенде, бұның барлығы менің ойымша бір тәрбиелік маңызы өте зор. Иә, біз білеміз, осы этномәдени бірлестіктер бүгінгі күні дәстүрлі түрде қайырымдылық шарасын қолға алған, яғни бір үлкен бір бастамашы ретінде қазір насихаттап жүр. Жаңа онлайн форматтағы шаралар туралы айттық. Сіздерде жақын арада осы 8 наурыз қарсаңында, халықаралық әйелдер күні қарсаңында бұрымды бой жеткен байқау өткен болатын. Осы байқау жайлы толығырақ айтсаңыз, қалай өтті, алғы шарттары қандай еді? Алғы шарттары жалпы ешқандай жас ерекшелігіне, жаңағы ұлтына, дініне қараған жоқпыз. Барлық қатысам деушілер, бой жеткендер әрине қатысты. Басты жаңағы талап ол шашы ұзындығы болу керек және өзінің несін
историясын, яғни тарихын атап өту керек болды. Жаңағы шаш күтіміне байланысты, сонымен қатар мүмкін өмірінде бір қызық жағдайлар болған шығар, соған байланысты атап өту керек. Жалпы облысымыз бойынша бұл шараға қатысқан адамдар өте көп болды. Бойжеткендер. Жалпы қанша қатысушы болды? Қалай бағаланды? Қателеспесем, 19-ға жуық жаңағы өтінімдер келіп түсті, бірақ та біз әрине комиссия және осы біздің өзіміз ұжымымыз отырып, әрбір жаңағы кімді көрсетуге болады, қандай талаптарға сай келетін үміткерлерді ғана жарияладық жаңағы ғаламторға, парақшаға. Содан кейін барлығы онлайн түрде дауыс беру болды. Содан кейін бізде Әулиекөл ауданы тұрғыны, жас бойжеткен қыз ұтып алды. Бұл шарада жеңімпаз беру арқылы анықталды. Әңгімеміз енді әрі қарай Қазақстан халық ассамблеясының қызметі жайында өрбітсек, биыл қателеспесек достық үйінің ашылғанына 15 жыл толады екен. Осы мерейлі дата қарсаңында бір жоспарлар бар ма, бөлісе отырсаңыз? Жалпы достық үйі, жаңа дұрыс айтасыз, биыл 15 жылдығымыз болады. 2006 жылы тұңғыш президентіміз Назарбаев тың қатысуымен 7 қыркүйек күні ашылған болатын біздің облыстық достық үйіміз. Содан бері өз жұмысын атқарып келе жатыр. Бірақ та 2006 жылы достық үйіміз өзінің жаңағы заңды атауын өзгерткен болатын. Қазіргі таңда біз қоғамдық келісім мекемесі. Біз сол себептен бірақ та жалпы жұмыстың форматы, мақсаттары өзгерген жоқ. Алда жоспар көп. Бұл мерейтойға, біздің шағын мерейтойымызға бағытталған түрлі акциялар жоспарда бар. Бәрі енді заман уақыт еншісінде, уақыттың жаңағы несіне жүктеп қойды. Бұл атауы, заңды атауы өзгертілсе де, бірақ тарихы сол тарихы тереңде, содан бері алады. Жаңа өзіңіз атап өттіңіз, біздің қоғамдық келісім мекемесінде 17 этнобірлестік бар деп. Соңғы жылдары құрылған бір қауымдастықтар болса, соның тарихымен бөліссеңіз, қанша мүшесі бар? Соңғы жылдары мысалы жаңадан қосылған. Жаңадан қосылған өкінішке орай жоқ. Бізде барлығы сол 17 этномәдени бірлестіктер әу бастан құрылған этномәдени бірлестіктер. Ары қарай олар өздерінің жаңағы нелерін жұмысын жалғастырып келе жатыр. Жалпы әрбір белсенді этномәдени жаңағы бірлестікті алсақ та, барлығы белсенді өздерінің дәстүрлі іс-шаралары бар, өздерінің жаңағы жастар ұйымы бар, әрбір этномәдени бірлестік жанында құрылған. Сонымен қатар бізде жексенбілік мектептер жұмыс атқарады. Ол яғни мысалы түрік этномәдени бірлестігі жанында жексенбілік мектеп бар. Олар түрік тілін үйретеді. Барлығы жаңағы бесплатно дейді, тегін өткізіледі. Бұл мектептердің яғни басты қызметі өздерінің ана тілдерін оқыту. Ана тілдерін оқыту, сонымен қатар бізде ситуативный казахский мәміле жобасы қазіргі таңда өз қызметін атқаруда. Бұл жерде біз өзге ұлт өкілдеріне қазақ тілін үйретеміз. Сонымен бұның барлығы, яғни тек қана мемлекеттік тілді үйреніп қана қоймай, әрбір ұлт өзінің ана тілінде үйреніп жатыр. Нәтижесі қандай мемлекеттік тіл үйретудегі? Қазіргі таңда енді жағдайға байланысты барлығы онлайн форматқа өткіздік. Біз осындай офлайн түрде ешқандай жиналыстар, сабақтарды өткізе алмай жатырмыз. Өкінішке орай, бірақ та жақын арада бұның барлығы қайтадан жанданады, өз жаңағы арнасына, қалыпты жағдайына түседі деген ойдамын. Жалпы ситуативный казахский жаңағы мәміле клубына карантинға дейін 45 адам жазылған болатын. Сол кісілермен мен өзім жұмыс атқардым. Ол кісілерді біз үш топқа бөліп, деңгейлеріне байланысты солай оқыттырдық. Содан кейін біз онлайн форматқа өткіздік. Содан ол жерде біз қазақ тілін үйренуге байланысты шағын-шағын сабақтар түсірген болатын біз. Қазіргі таңда оның барлығы қолға алынды. Өз
жаңағы арнасымен жүріп жатыр. Сабақтар аптасына жиілігі қандай? Аптасына 3 рет өткізген болатын біз, я жаңағы 3 топқа 3 рет өткіздік. Бұның барлығы тегін түрде өткізілді. Достық үйіне келіп, келем деушілер өте көп болды, бірақ та енді біздің қалай зданияның да, ғимараттың мүмкіншілігіне, мұғалімдердің да мүмкіншілігіне байланысты біз 45-49 адаммен ғана тоқтадық. Ендігі қазіргі таңда жағдай оңтайлы болса, дұрысталса, осы эпидситуация дейміз ғой, эпиджағдай қайтадан офлайн түрге өтеміз деген ойдамын. Жаңа біз атап өттік аналар кеңесі, көпбалалы аналар кеңесі, жаңа қайырымдылық бағытындағы түрлі кеңестер құрылды деп, иә? Қателеспесек, осы соңғы жылдары барлығы 200-ден астам кеңес құрылған екен, иә? Оның ішінде жаңа медиаторлар кеңесі бар, қоғамдық келісім кеңесі, осылар туралы айтып өтсеңіз, жаңа қоғам медиаторлар кеңесі жайлы. Жалпы Қазақстан халқы ассамблеясының мақсаттарының бірі ол тек қана культурно-массовый, яғни мәдени шараларды ғана өткізіп қоймай, сонымен қатар идеологиялық та бағытта жұмыс атқару. Осы орайда бізде Қазақстан халқы ассамблеясының жанында 7 консультативті кеңесші орган бар. Оның қатарына біз жаңағы аналар кеңесі, қоғамдық келісім кеңесі, медиаторлар, жаңғыру жолы жастар қозғалысы бар бізде. Ғылыми кеңес бар. Иә, ғылыми кеңес, ғылыми сараптамалық кеңес бар. Және бұл кеңестердің барлығы дерлік біздің облысымыздың әрбір ауданында ашылған болатын. Қазіргі таңда мысалы бізде 21 аналар кеңесі бар. Бір облыстық және 20 облысымыздың қалалар мен аудандарында ашылған кеңестер бар. Сонымен қатар қоғамдық келісім кеңесі 257 қателеспесем, яғни ол бізде барлық аудандармен қоса ауылды мекендерде де ашылған. Осындай бағытта жұмыс өте жаңағы күрделі, деймін ғой, ауқымды жұмыс атқарылуда. Олардың әрбір кеңесінің өзінің положениесі, ұстанымдары бар. Сол бағытта өздерінің атқаратын іс-шаралары бар. Мысалы, қайырымдылық болсын, мысалы, халықтың арасында жаңағы өткізген нелер өткізсін, приемнылар дейді, ол қабылдаулар, көптеген сондай іс-шаралары бар. Медиаторлар, мысалы, бізде келісім, кеңес өткізеді, иә, дау-дамайларды шешуге бағытталған олардың жұмысы, сол дау-дамайларды алдын алуға бағытталған. Медиаторлар кеңесінің нәтижесі қандай? Жаңағы сотсыз, дау-дамайлы, екі жақты бейбітшілік келісімен шешу ғой енді басты мақсаты. Иә, бізде әр жаңағы 90 сайын біз аудандардан да барлық статистикалық мағлұматтарды жинап, өзімізге жаңағы нелерді есеп беріп отырамыз. Өтініштер келіп отыр. Иә, өтініштер келіп отыр. Қазіргі таңда енді барлығы бізде онлайн түрде ғой. Біздің өзіміздің қоғамдық келісім кеңесінің ресми сайты бар, парақшасы. Сол жерде де медиаторға онлайн түрде өтінім қалдыруға болады. Содан кейін біздің медиаторлар ол кісілермен хабарласып, барынша көмектесуге тырысады. Жалпы тағы да айта, ерекше атап өткім келетіні, бұл бізде барлық кеңестердің қызметі де, атқаратын іс-шаралары да, халыққа көмектесуі де барлығы тегін түрде. Яғни медиаторға сіз өзіңіздің бір белгілі бір неміңізбен, өтінішіңізбен, иә, өзіңіздің белгілі бір қиыншылығыңызбен келгіңіз келсе де, бұның барлығы тегін түрде. Ғылыми сараптамалық кеңес негізі идеологиялық тұрғыда атқарады. Бізде ол көптеген жаңағы терминологияны ары қарай мысалы түсіндіру, әртүрлі жаңағы этностардың белгілі бір мағлұматтарын қарастыру. Бізде көптеген ғылыми сараптамалық топта профессорлар жиналған, профессор қауым, зияткерлер, солардың көмегімен біз Қазақстан халқы ассамблеясының мысалы кітаптарын жандандырып отырамыз, өзіміздің қостанайлық авторлардың кітаптарын шығарып отырамыз. Осы барлығы татулыққа, қоғамдағы бірлестікке бағытталған жұмыстарды ғана атқарады олар. Және бүгін білуімізше сіздерге Белоруссияның Қазақстандағы елшісі жұмыс сапарымен келген екен. Ол кісінің келу мақсаты, жұмыс жоспары қандай?
Я бүгін айтулы күн болды, жынағы Наурыз мейрамы қарсанда сондай кісіні қарсалдық. Ол кісі жалпы өзінің жұмыс жоспары бойынша Қостанайға келген болатын, Қостанай облысына. Сол қабылдау объектілерін қатарында біздің достық үйі болды. Сонымен қатар осы біздің Балтық-Беларусь этномәдени бірлестігінің белсенді мүшелерімен ол кісі жиналып, жаңағы іс-шара өткізген болатынбыз. Барлығы жақсы өтті деген ойдамын. Осы наурыздың 10 күндігін пайдалана отырып, біз ол кісіні жаңағы ұлттық киіммен, өзіміздің дәстүрлі наурыз көжемізбен, қымызбен, бауырсақпен қарсы алдық. Жалпы зор впечатление, әсер алып, иә, ол кісі қуанышпен кетті. Құрметті Айжан Кенжемұратқызы, уақытыңызды арнап, хабарымызға келгеніңіз үшін көп-көп рахмет. Наурыз құтты болсын. Біздің көрермендерді құттықтасаңыз, мархабат. Рахмет, Назгүл, сіздерге де наурыз құтты болсын. Осы жаңағы оңтайлы жағдайды пайдалана отырып, барлық қостанайлықтарды, қазақстандықтарды осы көктемнің шырайлы мерекесімен, наурызбен құттықтағым келеді. Баршаға бақ, береке тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Әр отбасыда тек қана жақсылық болсын. Наурыздан наурызға аман есен жете берейік. Осы мерекеде адамдар жаңағы бір-біріне жақсы игі тілектерді тілейді ғой, иә. Сол барлық игі тілектер орындалсын деген келеді. Аспанымыз ашық, еліміз аман болсын. Рахмет сізге. Құрметті көрермендер, наурыз алдымен достық пен ізгіліктің мерекесі. Қазақ халқының ұлттық құндылықтарын насихаттауға арналған ұлы мереке ең бірінші. Наурыз мейрамы құтты болсын. Біздің хабарымыз өз мәресіне келіп жетті. Қостанай арнасы қосулы болсын.